Сәлеметсіздер ме, 9 сынып оқушылары, каналға қош келдіңіздер, каналға тіркелі, видеоны соңына дейін көріңіздер. Бүгін мен сіздерге 9 сыныптың құқық пән негіздері бойынша жиынтық бағалау тапсырмасын талдайтын боламын. Бөлім бізде құқықтық мемлекет және азаматтық қоғам, тұтынушылар құқығын қорғау, отбасының қоғамда маңыздылығы бөлімдер бойынша жиынтық бағалау. Тақырыбы азаматтық қоғамды қалыптастырудың маңызы неде? Біз тұтынушы ретінде өз құқығымызды білеміз бе? Отбасы әлеуметі мәні неде? Оқу мақсаты азаматтық қоғам институттарының рөлі мен маңызын анықтау. Тұтынушылардың құқықтарын қорғау жолдарын ұсыну. Отбасының қоғамда маңызын бағалау. Яғни бағалау критерийі. Азаматтық қоғам институттарының рөлі мен оның маңызын ашасыздар. Тұтынушылардың құқықтарын қорғау жолдарын көрсету. Отбасының қоғамда маңызын бағалайды. Ойлау дағдылары жоғары деңгейде дағдылар. Орындалу уақыты бізде 20 минут. Оқушылар жалпы құқықтық мемлекет деңгейіне дейінге тоқталатын болсақ, жалпы құқықтық мемлекет бұл жаңа замандағы демократиялық мемлекеттер құқықтық болуға ұмтылады. Яғни құқықтық мемлекет құру әлемнің дамыған елдерінің көпшілігі үшін, соның ішінде осы Қазақстан Республикасы үшін де стратегиялық міндет. Жалпы құқықтық мемлекет қазіргі заманғы өркениет дамуының жоғарғы сатысы және де басы жетістіктерінің бірі болып табылады. Бірінші тапсырмамызға тоқталайық. Мәтінді және өз біліміңді пайдаланып сұрақтарға жауап беріңіз. Яғни азаматтық қоғам деген не дегенге тоқталайық. Жалпы азаматтық қоғам дегеніміз бұл құқықтық мемлекет болу үшін алдымен азаматтық қоғам болу керек. Яғни азаматтық қоғамның басты идеясы субъектілердің, азаматтардың, ұйымдардың, институттардың, бірлестіктердің тәуелсіздігі мен еркіндігінің дербестігі болып табылады. Яғни бұл ретте мемлекет азаматтық қоғамның іс-әрекетіне араласпауы керек. Заң бұзылған жағдайда ғана мемлекеттік органдар араласып жаза тағайындайды. Яғни айыптыларды жауаптылыққа тартады. Бірінші тапсырмада азаматтық қоғам билік пен халық арасындағы алтын көпір. Яғни азаматтық қоғамды дамыту бұл демократиялық зайырлы құқықтық және әлеуметтік мемлекет құрудың маңызды шарты болып табылады. Қоғамдық өрлеу, демократиялық даму, экономикалық өркендеу азаматтардың қоғамдағы тыныс тіршілігінің барлық маңызды салаларына қатысқан жағдайларда ғана мүмкін болады. Ал билікке деген сенім мен құрмет, татулық пен келісім, саяси тұрақтылықтың және орнықты дамудың берік іргетасы. Бүгінде елімізде үкіметтік емес ұйымдардың нығайтуы жүйелі және де үдемелі сипатқа ие болады деп нық сеніммен айта аламыз. Яғни Әли Сұлтан Құланбай егемен Қазақстаннан. Сіздерге сұрақ. Азаматтық қоғам институттарына не жатады? Яғни азаматтық қоғам институттарына қоғамның барлық тіршілік әрекеттері саласында құрылған ерік түрде мемлекеттік емес құрылымдар, бірлестіктер, ұйымдар, ассоциациялар, одақтар, орталықтар, клубтар, қорлар жатады. Екінші сұрағымыз, азаматтық қоғамды дамыту үшін не қажет деп ойлайсыздар? Яғни азаматтық қоғам бұл демократиялық елдерде қалыптасқан адамдар қауымдастығы. Азаматтық қоғамды дамыту демократиялық зайырлы құқықтық және әлеуметтік мемлекет құрудың маңызды шарты. Мемлекеттің экономикалық, саяси, әлеуметтік рухани тұрғыдан дамуы үшін мемлекеттік емес ұйымдар, мемлекеттік ұйымдарды қадағалауы тиіс. Демек, яғни азаматтық қоғамды дамыту үшін адамдардың саны деңгейі, рухани жағдайы, экономикалық әлеуметтік жағдайы дамуы тиіс. Үшінші сұрақ. Үкіметтік емес ұйымдар азаматтық қоғам құруда қандай рөл атқарады? Яғни үкіметтік емес ұйымдар азаматтық қоғам құруда қандай рөл атқарады деген сұраққа өте рөл жауап беремін. Себебі азаматтық қоғам бұл дербес жеке азаматтар мен әлеуметтік субъектілердің қоғамдастығы. Төртінші азаматтық қоғамның көрсеткіші болып табылатын саяси орхан анықтаңыздар. Яғни 20-шы ғасырдың аяғы мен 21-ші ғасырдың басында Қазақстан тарихында жаңа азаматтық қоғам қалыптаса бастады. Нақтырақ айтқанда, Қазақстан Республикасы 1995 жылы конституциясын демократиялық қоғам құру мен әрбір жеке адамның автономиясын заң жүзіндегі кепілдіктерін қамтамасыз ету қажетті құқықтық жағдайлардың негізін қалады. Яғни бұл азаматтық институттардың бастамасы болып табылады. Келесі екінші тапсырмаға тоқталайық. Бізде екінші тапсырмада төмендегі жағдайды оқып сұрақтарға жауап беріңіз дейді. Яғни
Бізде бұл жерде тұтынушыға арналған, яғни тұтынушы құқығы дегеніміз не, соған тоқталайық та. Жалпы тұтынушы құқығы, яғни тауарлар мен қызметтер нарығындағы тұтынушыларды қорғауды қамтамасыз етуге бағытталған ережелер мен нұсқаулар, яғни нормалар жиынтығы. Жалпы тұтынушы бұл жеке өз басы немесе шаруашылығында қолдау үшін тауарды сатып алушы, түрлі қызметтерді пайдаланушы азамат болып табылады. Қазақстан Республикасының 2010 жылдың 4 мамырында тұтынушылардың құқығын қорғау туралы заң қабылданған, яғни заңға сәйкес тұтынушы жеке отбасында, үй ішінде және де кәсіпкерлік қызметпен айналысатын немесе өзге де пайдалануға арналған тауарға, жұмысқа көрсетілген қызметке тапсырыс беру немесе солардан сатып алу ниеті бар тапсырыс беретін, сатып алатын және де пайдаланатын жеке тұлға болып табылады. Екінші тапсырмада төмендегі жағдайды оқып сұрақтарға жауап беріңіз. Дүкенде сатушыға сапасы және бүлінген өнімді айранды сатты. Оны үйге әкелгенде анықтады. Пайдалану мерзімі өтіп кеткен, тұтынушы өнімді қайтадан дүкенге апарды, бірақ сатушы тауарды басқа өнімге айырбастамады. Ол және ақшалай қайтармады. Тұтынушының қандай қателік жасады? Осы жағдайда тұтынушы өз құқықтарын қалай қорғай алды? Тұтынушының талап ете алатын үш құқығын көрсетіңіз. Біріншіден, тұтынушы жасаған басты қателік бұл дүкені сатып алған соң оны жарамдылық мерзіміне қарамай сатып алуы. Екінші, сатушының басты міндеттерінің бірі тауардың тиісті сапасын қамтамасыз етуі тиіс. Тиісті емес сападағы тауарды ауыстырып беруін немесе қайтаруын қамтамасыз ету. Бұл жағдайда сатушы екі міндетінде де орындамағандығына байланысты тұтынушылардың құқықтарын қорғау қоғамына тиісті мемлекеттік органдарын шағымдана алады. Үшінші, тұтынушының ең басты құқығы бұл тауарды ауыстырып алуды талап ету. Екінші құқығы тауардың шығынын қайтарып беруді талап ету. Үшіншіден, тауардың бағасын төмендетуді талап ету. Ары қарай бізде үшінші тапсырма. Неке және отбасы бойынша, яғни Қазақстан Республикасының неке. Жалпы, неке деген не, отбасы деген не, соған тоқталу тек. Біріншіден, оқушылар, жалпы отбасы құқығы дегеніміз, бұл шартты түрде отбасылық деп аталатын қатынастарды реттеп отырады. Мысалға, әжелер, немерелер арасында қатынас, кәмелет жасына жеткен, өздері отбасын құрған және де бөлек тұратын ағалары мен қарындастар арасында қатынасты біз отбасы құқығы деп айтамыз. Жалпы отбасы бұл ерлі-зайыптылар мен ата-аналар мен балалар арасында қатынастар, яғни отбасы некеге немесе қандық туысқандыққа негізделген. Отбасы мүшелері бір-біріне өзара көмек көрсетіп, өзара моральдық жауапкершілікпен байланысты. Отбасының ең маңызды функциясы бұл баланы дүниеге әкелу және оның тәрбиесі. Бізде үшінші тапсырмада неке және отбасы заңы аясында отбасының маңыздылығы қандай? Яғни Қасым Аманжоловтың өлең жолдарында пайдаланып эссені жазыңыз деді. Яғни отбасы шағын мемлекет, мен президент, сен премьер. Яғни критерийге тоқталатын болсақ, бірінші неке және отбасы құқығы туралы жазу, отбасы мүшелерінің құқықтары мен міндеттерін талдау, отбасының қоғамда маңыздылығын көрсету болып табылады. Жалпы бірінші сұрағына тоқталатын болсақ, бұл қазақ халқында отбасынан басталады деген терең мағыналы сөз бар. Шындап келгенде әрбір отбасы қоғамның бір бөлшегі, шағын отан. Отбасы әрқайсымыз үшін сүйіспеншілік, сыйластық, жарастық, татулық орнынан қасиетті мекен. Осы кішігірім отанымыздан бойымыздағы дарыған тәлім тәрбие елімізге, жерімізге деген сүйіспеншілік, ар намыс қағидалары өмір бойы бізді жетелеп жүреді. Екінші сұрағын ұтылайық. Себебі отбасының бала тәрбиесіндегі алар орны ерекше. Баланың қалыптасуы отбасынан бастау алады. Сондықтан да туған үйдің жылуы оны көкірегінде көп жылдар бойы сақталып мәңгесінде жүреді. Ата мен ананың тәрбиесінен қатар жүрген жерде жақсы азамат қалыптасатын сөзсіз. Ойыма ұлдың ұяты қыздың ұяты шеше деген мақал түсіп отыр. Яғни халқымыз ұл баланың да қыз баланың да отбасында бастау алатын тәлім тәрбиесіне аса мән берген екен. Үшінші сұраққа тоқталайық.
отбасы қоғамда маңыздылығын түсіндіру, яғни отбасы өте қажетті, басқа да еш нәрсені өзгертуге, ауыстыруға болмайтын баспалдақ. Отбасы адам өмірінің тірегі ғана емес, қоғамның да басты негізі. Отбасының адамзат ұрпағына деген ықпалы мен әсері, күшін өмірдегі басқа еш нәрсені күшімен салыстыруға болмайтындай. Не болса да, отанның бір бөлшегі отбасыңа ештеңе жетпейді, өйткені отбасы табиғаттың әр адамға сыйлаған керемет бір сыйы. Соны мәңгі есте сақтап ұрпағына ұмытпаған жөн. Жалпы бізде жиынтық бағалы 15 балдық жүйемен бағаланады. Видеоны достарыңызбен, сыныптастарыңызбен бөлісіңіздер. Осымен бізде жиынтық бағалау тапсырмасы аяқталды. Сау болыңыздар.